Құрметті әріптестер, барлықтарыңызға қош келдіңіздер дейміз. Бүгін енді біз үлкен конференциямызды бастағалы жатырмыз. Ол конференция өздеріңіз білетін Қажы Нұрсұлтан атындағы конференция. Ең бірінші ашылу сөзін мектебіміздің директоры Қайыржан Бағдан Тоқтамысұлына береміз. Сол кісінің кіріспе сөзінен конференциямызды бастағымыз келеді. Құрметті Қажы Нұрсұлтан оқулары атты математика мұғалімдерінің 3-ші республикалық ғылыми практикалық конференциясына қатысушы әріптестер, конференцияға қош келдіңіздер. Биыл конференцияны онлайн режимде өткізіп отырмыз. Бұл бізге кедергі болып отырған жоқ. Керісінше аудиториямыз кеңейіп, конференциямыз халықаралық маңызға ие болып отыр. Себебі Моңғолияның Баян-Өлгей аймағынан Жантікей Қақаржан Жайна Боқайқызы, аға оқытушы, жаратылыстану ғылымдарының магистрі, Қобда университетінің жаратылыстану және математика бөлімінің меңгерушісі бүгін өз тәжірибесімен бөлісетін болады. Сонымен қатар, есімі елімізге, алыс жақын елдерге белгілі математика ғалымдар, физика математика ғылымының докторы, Әл-Фараби атындағы Қазақ ұлттық университетінің профессоры Кангужин Балтабек Исматұлы, физика математика ғылымдарының кандидаты, доцент Мұстафаев Әбдіқади Пірмағамбетұлы және Назарбаев университетінің ғылыми зерттеушісі, физика математика ғылымдарының кандидаты Аняров Әлмир Асқарұлы қатысып отыр. Жоғарыда аталған ғалымдардың бұл конференцияға көңіл бөлуі конференцияның маңызды сипатқа ие болып келе жатқанының белгісі деп есептейміз. Жалпы конференцияның мақсаты мұғалімдердің іс тәжірибелерін кәсіби платформада талқылау арқылы зерттеушілік дағдыларын қалыптастыру, оны ары қарай дамыту. Сала мамандарының конструктивті кері байланысын бере отырып, шығармашыл ұстаздардың зерттеу жұмыстарын жүргізуге шабыттандыру. Бүкіл саналы ғұмырын ғылымға, педагог математиктер мен бала тәрбиесін арнап өткен, Семей педагогика институтының профессоры болған, Семей қаласының құрметті азаматы болған Қажы ағамыздың өмірбаяны мен конференция материалдар арқылы сіздер таныс болдыңыздар. Қазірде таныс болып жатасыздар. Оны мен енді толық айтпай қояйын. Ал қазір маған жарты ғасырдан астам уақыт Семей өңірінде дайындалған математиктердің Қажы Нұрсұлтанұлының алдынан тәлім алғанын айтып өтсем де жеткілікті деп ойлаймын. Тек қана математик, ғалым, дарынды педагог қана емес, қоғамның, ғылымның, технологияның қайда жылжып бара жатқанын болжай алатын, өз пікірін тура айта алатын ұлт жалынды адам еді. Ол кісінің біз алдынан тәлім алдық, сондықтан ол кісінің жаңағы қадір қасиетінде, мінезінде біз жақсы білеміз. Артына өзінің құнды еңбектерімен қатар ұмытылмас жарқын бейнесін, үлгі тұтар істерін қалдырды. Жақсының шарапаты халыққа көп жыл рухани азық болатын барлығымыз білеміз. Біз Қажы Нұрсұлтанұлының еңбек арқылы жас ұрпақты математиканы сүюге, жалпы еңбекшіл болуға тәрбиелеуге тырысып бағудамыз. Өйткені Қажы ағамыз өте еңбекшіл адам еді. Оны алдынан өткен шәкірттердің барлығы да бағалап, ең бірінші ол кісінің еңбекшілдігін айтатынбыз. Осы конференцияны ұйымдастырушы Қажы ағамыздың ізбасарлары, мектебіміздің математика әдістемелік бірлестігінің ұстаздарына менің айтатын алғысым шексіз. Мына қалалық конференция статусынан бастап, қазір міне жоғарыда айтып өткендей халықаралық деңгейге шығарып отыр кафедраның мұғалімдері. Енді барлықтарыңызға еңбектеріңізге табыс тілеймін. Ғылыми және әдістемелік қоржындарыңыз тола берсін. Конференцияға сәттілік тілеймін. Рахмет. Көп рахмет Бағдан Тоқтамысович. Мынау конференциямыздың жалпы өту барысы, мынау жалпы біздің конференциямыздың кіріспесі деп айттым ғой, жаңа осы бағытта болады. Пленарлық мәжіліс қазір. Одан бірінші секция, өзіміз атып өткендей, 3 секция параллель түрде бір уақытта өтеді, 3 терезеде. Сондықтан өздеріңіз қай секцияны тыңдағыларыңыз келеді, сонда кіріп отыруларыңызға болады, сол жерден тыңдауларыңызға болады. Ал ендеше барлықтарыңызға сәттілік тілейміз. Қазір пленарлық отырыстың ең алғашқы сөзі, жаңа айтып өткенімізде, Әл-Фараби атындағы Қазақ ұлттық университетінің Алматы қаласындағы физика математика ғылымдарының докторы, профессор Кангужин Балтабек Исматұлына беріледі. Баяндамасының тақырыбы Амановтың өзінің диссертациясын қорғаннан кейін 50 жыл. Сөз сізде, Балтабек Исматович. Жақсы, ассалаумағалейкум. Мен білсем, ана шетелдің кісілері орысша түсінбейді ғой. Сондықтан қазақша айтқан дұрыс шығар. Қазақша түсінбейтін кісілер бар ма екен, жоқ па екен? Ондай жоқ шығар.
Тіпті керемет болатын еді. Жақсы. Ең біріншіден маған Қажы ағамыздың юбилейінде сөз сөйлеу пленарлық отырыста өте мәртебелі. Себебі мен ол кісінің үйінде де қонақта болғам. Сол болған кезде бір таңғалғаным, альбомын көрсетті. Сонда осы математикаға қатысты тарихи деректерді сақтап, соның бәріне қандай мән мағына бергенін мені өте қызықтырды сол кісінің. Сол кездегі Совет кеңес үкіметіндегі математиктер, Қазақстандағы белгілі математиктердің сүгіреттері әдейі өзі барып, бірге конференцияларды іздеп барып, бірге сүгіретке түсіп, артына толық даталарын жазып, қай жерде, қай кезде, қай конференцияда, соның бәрі қарасаң, қазір бүгін керемет осы жаңа буынға қажетті деректер. Сол кейде сол біз бүгін интернет бар, күнде сүгіретке түсіреміз, соларды сақтап қоймаймыз. Содан кейін мен осындай ойда сол кісінің осындай юбилейіне мынандай Аман 1968 жылы докторлық диссертацияны қорғады Новосибирскіде. Содан бері осы Семей өңірі болсын, жалпы Қазақстан болсын, талай өзгерістер математика саласында, ғылымда болып жатыр. Соны біз қаншалықты білеміз, қаншалықты осы есімізде сақтап жүрміз, сондай бір өзімше мәселе ойлап едім. Және екінші жағдай, интернеттен бүгінгі осы қазіргі жүрген математиктерді басып басақ, барымыз деректер шығады. Ал осы мысалы Амановты жасайық, тағы Оразбаев бар, Ермеков бар, солар туралы деректер өте аз. Соны біз тарихымызды білмей, ессіз халық боламыз да, егер өзіміздің өткен кеткен дерді осы қазір мына жерде отырған математика мұғалімдері осының бәрін басқа бір Архимед бірдеңе дегенде айтып өтіп, Пифагор деп айта бергенше, орыстардың академиктер өздерімізде барды осы интернетке шығарып, кімде қандай дерек бар, солардың бәрін жинап, сондай бір сайттер болса, оқушылар да содан қарар еді. Ол бір. Екінші, Қазақта алып қашпа әңгіме көп. Қай жерде бір жерге барсаң, біреу айтады, мынау ең бірінші математик осы Қазақта шықты дейді. Екінші жерге барсаң, мүлде басқа кісіні айтады. Бірақ олай болмау керек. Жалпы нақты фактілерге сүйеніп, біз айтуымыз керек. Мына деректер бойынша ең бірінші осы математика саласында Сәлімгерей Жанторин, Уфаның қазағы, 1889 жылы Ломоносов атындағы Москва университетін бітірген, физмат болатын ол кезде, мехмат емес. Соны бітірген кісі, кейін Россияның думасының мүшесі болған, думадың парламент сияқты ғой сол кезде, дума, Госдума деген болып. Діни жағынан, діни фракциясының басқарған, мұсылмандардың діни фракциясын басқарған. Одан кейін математикасын бітіргеннен кейін Императорский Санкт-Петербургский университеттің заң факультетін бітірген бұл кісі. Өмір бақи сол Уфада талай қызметтер атқарған. Мысалы, осы Ғалия медресені білетін шығарсыздар. Соның жаңа ғимаратын салған осы кісі дәулетті кісі болған ғой. Жағдайлары бар, осының спонсорлығымен осы кісінің Ғалия медресе корпус салынған. Ғалия медресенің меценаты болған осы кісі. Міне Сәлімгерей Жанторин, қазақ, мұсылман, төре дейміз қазақша. Бұл кісі
Москва университетінде оқыған келесі слайд. Келесі. Бұл кісі Москвада оқыған кезде мынау Вирштрастың орыстан екі шәкірті болған. Біреуі әйгілі Софья Ковалевская, екінші мына Бугаев деген. Сол кезде как раз Жанторин оқыған кезде Бугаев декан екен. Жалпы осы орыстың жаңа математика мектебін осы Бугаев бастаған, одан кейін Егоров ары қарай дамытқан. Сол кезде физмат кафедра екі неден тұратын, кафедрадан чистая таза математика және механика. Ал жаңағы деканы жаңа Бугаев болған. Қазір осы Қазақстандағы математиктердің 99% осы Вирштрасс бабамыз біздің. Бәріміз Вирштрасстан тарадық. Жаңа Вирштрасс, одан Бугаев, Егоров, Лузин, Калмогоров, Гельфанд, Шилов, Кощенко, Садовничек, Кангузин, содан біздің студенттер деген сияқты. Мысалы мен қалған кісілерді осылай дамытуға болады. Осы Қазақстанда егер Казгуге келіп қалсаңдар, біздің кафедраның алдында осы шежіре толық осы қазір Қазақстандағы біздің кафедрада істейтін мұғалімдердің бәрінің ғылыми шежіресі ілулі тұр. Бұл да бізге керек деректердің біреуі. Енді Жанториннен кейін кім болды деп сұрақ қойсақ, жаңа Жанторинмен тығыз қарым-қатынаста болған Мұстафа Шоқай. Ол кісі жаңағы жазып тұр. Мына кісінің секретарі болған, хатшысы Сәлімгерей Жанториннің. Ол кісі сол Башкирияда біраз көмек жасаған. Шоқай сол мұсылман жаңағы фракциясында талай қызмет жасаған. Сол кезінде Ахмад Заки Валиди деген Башкирияның автономиясының бастығы мен дос болған кісілер, араласып жүрген. Енді бұдан қандай қорытынды? Қорытынды сол кезде егеменді болмасақ та, қазақтар өзінің пікірлерін Думаға да, парламентте де айта ала білетін болған кісілер. Қазір осы кезде егеменді болған кезде біз неге айтпасқа? Егер сол кездің өзінде осындай оқымыстыларымыз өз пікірлерін жеткізетін болған. Оның ішінде міне математиктер де бар. Келесі. Мына жерде мен жаңағы совет кезіндегі математиктерге көшу үшін алдымен осы кеңес үкіметінде ең бірінші кандидатский, докторский қорғау қашан басталды деген сұраққа үңілейік. Содан кейін сол үкіметте, кеңесте ең бірінші кім қорғады, екінші кім қорғады, соларды талқылайық. Міне документ 1934 жылғы құжат бойынша Центральный исполнительный комитет мынандай үкім шығарған. 10 январь күні 34 Совнарком СССР об ученых степенях и званиях. Атақтар, ғылыми және дәрежелер туралы. Сол 34 жылы жаңағы тізімдерін алды, бакты шығарды, 35-тен бастап қорғала бастады. Сонда енді келесі слайд, қандай қазақтар осы үкім бойынша қорғады? Ең бірінші міне Әлимхан Ермеков 35 жылы профессор математика болды. Ең бірінші осы адамдары сол совет үкіметінде жаңа басталған кезде осы кісіге математиканың профессоры бірге. Өзі Томский политех бітірген, кітаптары бар. Бұл өзінің кітаптарын ұлы математика деп атаған. Сонда міне 35 жыл январда басталған жаңа советтер жұмыс істеу, кеңестер. Сонда ең біріншілердің қатарында осы қазақ кісі жаңа Әлимхан Ермеков деген математика саласы бойынша профессор атағын алған. Документ бар. Осындай көрсетіп нетпесек, оның менің атам бірінші алды, сенің атаң бірінші алды деген сөздер кейде жүреді. Сонымен Әлимхан Ермеков ең бірінші қазақ ресми математиканың профессоры 35 жыл январда. Так, екінші кандидат
жаңағы профессор ғой. Енді кандидат диссертацияны кім қорғады? Ол кезде докторский болмайтын, тек қана кандидатский болатын. Бір-ақ рет қорғау. 38 жылға дейін солай болатын. 38-ден докторлар басталды. Міне Садуақас Боқаев 35 жылы диссертация қорғады. Демек, сол советтер жаңа бастаған кезде екі қазақ, міне Садуақас Боқаев, Семей азаматы, 35 жылы диссертациясын Москва университетінде қорғады. Келесі слайдты, келесі. Ибадулла Ақбергенов, бұл да 35 жылы. Сондықтан біреулер жаңағы кім бірінші, кім екінші, екеу қатар. Арасы бір ай ма сондай қорғандардың. Сондықтан мынау бірінші, анау екінші деп жазбай, жаңағы біріншілердің біреуі осы екісі. Талас болмау керек. Ибадулла Ақбергенов 35 жылы қорғады. Боқаев та 35 екеуді. Бұл кісі Канторович деген математик бар, Нобель сыйлығының лауреаты. Сол кісінің аспиранты. Айтпақшы, Канторович 1975 жылы алды Нобель сыйлығын. Экономикадағы істеген жұмыс. Ол жұмыстарын как раз 29-30 жылдары жасап атқан. Демек, сол семинарда Нобель сыйлығын алған еңбектерін кісі сол кезде дәл жүрген болып тұр. Міне қараңыз, 1931 жылы бұл кісі Ташкент САГУ бітіргеннен кейін сонда барды. Ленинградта қорғады. Сол кезде Канторовичтің қасында семинарда жүрді. Сол кездегі орындаған еңбектері үшін Канторович 1975 жылы экономикадан Нобель сыйлығын алды. Сонымен осындай қазақтар болған, егер осыларды 37 жылы атып жермегенде 38 жылы. Бізде қазір экономикада қатты дамырды, математикада қандай болар еді, мынандай кісілеріміз болды. Осының бәрін есте сақтау керек. Келесі мен енді жаңа жинаған деректерім бойынша Оразбаев Базарбай Мамбетович деген 35 жылы Ленинград университетін бітірген, 41 жылы кандидат диссертацияны қорғаған. Бұл алгебраист кісі, көп жыл осы Алматыда жұмыс істеді, белгілі кісілердің біреуі. Мен білсем, осы үшінші адам қазақ арасынан қорғаған диссертация. Енді бәрімізге белгілі Орынбек Ахметбекович Жаутыков, айтпақшы жаңа қажы ағамыздың жетекшісі. Бұл кісі соғыс кезінде қорғады диссертациясын. Мысалы, қазір алып қашпа әңгімелер көп. Мына еңбектеріне қараңдаршы, математический сборник деген 1864 жылдан бастап шығатын журнал. Сол журнал 3 статьясы шыққан. Бұлар 40 беттен әрбіреуі. 57 жыл шығарып, 59-61. Қазіргі мысалы осы математиктер жүр ғой, қайсысы айта алады, менде мат сборникте 3 мақалам бар деп. Хотя бір мақаласы бар математиктер, мысалы мен өзімде жоқ. Сондықтан міне ойлай беріңдер, бұл кісілер қандай дәрежедегі математиктер болған. Егер мат сборникте, математический сборникте 3 мақаласы болып тұрса, 57, 59, енді келесі одан кейін Асқар Закарин 48 жылы диссертациясын қорғады. 2 рет министр болды, 2 рет ректор болды Казгуге. Сондай керемет кісілердің біреуі. Және осы біздерге де сабақ берді бұл кісі. Керемет лекциясын бәрі әлі күнге дейін есімізде. Асықпай, сондай баппен. Енді ұлы жаңа Аманов 68 жылы Новосибирскіде қорғады. Бұл кісі жаңағыдай 3 жылда жұмысын үлгерді жасап. Докторский алдына кандидатский қорғаған ғой, бірақ мен докторский жайлы айтып отырмын. 63 жылы болса, міне, қайда? Енді ең қызығы осы кісі туралы интернетте деректер аз. Осындай легендарный математиктеріміз. Соны енді кімде қандай дерек бар, соны интернетке жазып, курсовой, дипломный жаздырып студенттерге, оқушыларға проект. Бүгін айтпақшы, міне ғылыми проектті қорғап отыр. Сондай жасамаймыз ба? Әйтпесе қалмайды ғой ол кісілер. Қазір әлі балалары бәрі бар шығар. Сондықтан осының бәрін семейліктер алып, әйтпесе Аманов туралы
интернетте өте аз дерек. Міне мен бір дерек таптым, келесі слайдты. 1960 Новосибирскіде симпозиум өткен, халықаралық. Кеңес пен Америка. Өздеріңіз білесіздер, 62 жылы Хрущев соғыс бастай жаздады ғой. Кеннедидің ақылы болғандықтан тоқтады. Сол кезде енді жаңағы математиктер симпозиум құрып, достасып жатқан кезі. Байқадыңдар ма? Осының енді келесі слайдта сүгіреті бар. Сол көп математиктер бар әншер. Курант, осы біз қазір білетін математиктердің бәрі келесі сүгіретте тұр. Не қараңдар, енді үшінші Лаврентьев, Соболев, Курант, мына Американың математиктері. Міне ортасында, мына үшінші қатарда. Амановты көріп тұрсыздар ма? Амановты таптыңдар ма? Вот, Аманов, осы қарасақ, сол кезде міне доктор Скин Новосибирскіге апарып, сол кезде осындай үлкен симпозиумға, халықаралық симпозиумның біздің жерлесіміз, ағамыз баяндама жасады. Осының бәрін біз білуіміз керек. Енді мен айтатын, осы қазір мұғалімдер бар, вуздың мұғалімдері бар, мектептің мұғалімдері бар. Осы байқасаңыздар, байқадыңдар ма, деректер өте аз интернетте. Соны қосайық, осыған жұмыс істейік. Мен соған шақырамын сендерді. Бүгін осы мәселеге бір назар аударғым келген осы. Әйтпесе біз ессіз қазақ боламыз. Рахмет сендерге. Көп рахмет сізге, Балтабек Сматович. Біздің көпшіліктің көкейінде жүрген келелі мәселені сіз қозғадыңыз. Расымен көптеген мұғалімдерге көп идея бердіңіз деп ойлаймын. Құрметті әріптестер, қазір ғана болған бізде Балтабек Сматұлы Қангужин, осы біздің Семейдегі қазіргі доктор Хизматнау Гүлназ Жиһанқызының, Оралтай Мұратханұлы доценттердің, қазір ғана бізде бұйыртса осырда баяндама жасайтын Альмир Асқарұлы, Дәулет Нұрахметов деген азаматтардың, бүкіл әлемдік деңгейдегі есеп шығарып жүрген азаматтардың, қазіргі таңдағы диффурлық математиканы зерттеп жүрген бүкіл әлемге әйгілі доктор ағамыз. Сізге көп рахмет, алғысымыз шексіз, Балтабек Сматович. Рахмет. Егер мүмкіндік болса, барлықтарыңызға, әсіресе осы пленаркаға қатысқан ғалым ағаларымызға біздің ең соңғы қорытынды секциямызда сіздер болсаңыздар деп ойлаймын. Себебі сіздердің айтқан бүкіл ойларыңыздағы қорытынды нелердің барлығын резюмировать етіп, біз сағат нешеде бізде ең соңғы неміз? Где-то 3:30-да біз сол қорытындыны айтатын боламыз. 3-тен 10 минут кеткенге. Сол кезде қазір егерде секцион отырыстардан кейін қайтадан 3-тен кейін 3-тен 15 кеткенде қосылсаңыздар болады. Рахмет. Рахмет сізге. Келесі баяндамашымыз Назарбаев университетінің ғылыми зерттеушісі, Матлаб және Мейпл қоғамдастығының мүшесі. Математика қашықтан оқытуда Матлабтың бағдарламау тілінің рөлі дейді. Сәлеметсіздер ме? Бүгінгі ұйымдастырушыларға баяндама жасауға рұқсат бергендеріңізге рахмет, мүмкіншілік бергендеріңізге рахмет. Бүгінгі менің тақырыбым математиканы қашықтан оқытуда MATLAB Live Editor бағдарламау тілінің рөлі. Бұл жаңа бағдарламалау тілі, язык программирования дейміз ғой. Сондай тіл, Python, C++ сияқты. Бізге бұны неге көрсетіп отыр десеңіздер, қазіргі математика пән мұғалімдеріне, жаңадан математика пән мұғалім болам деп оқып жатқан студенттерге заман талабына сай өзін программалауды білу қажеттілік болып тұр. Сондықтан мен осы MATLAB Live Editor бағдарламау тілімен сіздерді қысқаша таныстырып, және оның мүмкіншіліктерін көрсетуге мақсат тұтып, соны көрсетейін дегенмін. Енді MATLAB бағдарламасына тоқталатын болсақ, бұл мынандай программалау тілі. Сіз оған осы бағдарламау тілінің программист сияқты синтаксисін біліп, өзіңіздің есептеріңізді енгізу арқылы қандай да бір кодтарды нәтижесін сандық немесе графикалық түрде, визуализация түрінде немесе анимация түрінде көруіңізге болады. Ол үшін және айтып өткендей заман талабына сай программалау тілін білу керек. Бұл басқа Python, C++ бағдарламау тілінен бөлек, бұның тағы да Live Editor
деген бөлімшесі бар. Егер де программалау M кеңейтілуінде сақталатын болса, нүкте M кеңейтілуінде сақталатын болса, мына Live Editor дегеніміз MLX деген кеңейтуде сақталады. Бұның мүмкіншілігін қазір сіздерге айтып өтемін. Оның мүмкіншіліктері қандай? Ең басында қосқан кезде сіз жаңадан жазғыңыз келсе жаңа скрипт, new script бойынша сіз MATLAB-та программалау тілінде жұмыс істейсіз. Бұл M кеңейтілуінде жасалынады. Ал new live script десеңіз, бұл жаңағы біздің бүгінгі тақырыбымызға байланысты live script. Бұл live script-ің мүмкіншілігі қандай? Бұл live script-те міне сіз 3 модульден тұрады. Бұл live editor деген бөлім. Кәдімгі Word-та жұмыс деген сияқты ешқандай қиындығы жоқ. Бұл жерде сіз текст тере аласыз. Міне теріліп тұрғандай. Мысалға мына жерде тарихын айта кетейік. Қазір ол MATLAB-тың тарихын айта кетем. Шрифттарды таңдай аласыз, титулды таңдап көрсете аласыз. Және бұл жерде код жаза аласыз. Келесі модулі бұл insert дейді. Сіз бұл жерге сурет қоя аласыз, теңдеуді жаза аласыз. Microsoft Word-тағы сияқты. Одан кейін келесі бөлімі view дейді, көрсету. Бұны қандай режимде көрсетуге болады. Және оның кейін сақтау мүмкіншіліктері. Қандай деңгейде сақтауға болады. Мына егер де мына жерге теңдеу теретін болсаңыз, x-тің квадраты плюс 5x деп теңдеу теруге болады. Бұл теңдеу түрінде жазылады. Бұл не үшін қажет? Қазіргі қашықтан оқытуға байланысты немесе мұғалімдерді өздерінің тәжірибелері мүмкіншілігі бойынша қолдануға болады. Бұл не бөлім? Міне бізде тарихын MATLAB дегеніміз бұл ағылшынша қысқартылған Matrix Laboratory деп толық оқылады. 1984 жылы мына 3 ғалым, университеттің профессорлары және инженерлері MathWorks компаниясын құрып, осы MATLAB-ты бірлесіп жазып шығады. Бұл MATLAB-қа мүмкіншілігінде және айтқандай кез келген бір суретті қоя аласыз бұл жерге, өзіңізге қажетті. Дәріс таңдайтын болсаңыз. Екінші, онлайн режимде сіз бағдарлама жазу арқылы, бұл жерде мен сіздерге қазір full screen-нен қосайын. Full screen арқылы біз жаңағы өзіміздің онлайн режимдегі парақшамызды немесе бұл электрондық кітапшамыз дейміз, айтуға болады. Соны көрсетіп отырмыз. Егер де маған квадрат теңдеу деп беріліп тұрса, квадрат теңдеуді шешу қажет болса, мен кез келген мысалды алып, бұның кодын алдын ала теріп қойған болатынмын. Мысалы, мына жерде программасын, бағдарламасын теріліп тұр. Бұл кодты мына көк бағдаршам арқылы, басу арқылы теріп өзгерте аламын. Мысалға, мына жерде берілгеніне байланысты квадрат теңдеудің мына коэффициенттерін өзгерту арқылы сіз теңдеуді шеше аласыз. Шешімдерін оң жақ бағанда көрсетіп тұрады. Дәл осындай, егер алып тастайым десеңіз, алып тастауға болады. Full screen-нан шығып кетейік. Осындай 3 бөлімі бар. Бұның мысалға тағы бір сіздерге дайындап қойған несін. Live Editor-да текст терілді, сурет салынды, басқа да мүмкіншіліктері көрініп тұр. View-ті толық скриннен көретін болсаңыз, сізде осындай ғана электрондық кітапша тұрса экраныңызда. Сіз осы алдын ала дайындалған текст бойынша, сурет бойынша сабақты түсіндіресіз. Одан кейін оларға тапсырма бересіз. Мысалы, бірінші мысал, оны есептеу керек. Немесе бұның кодын жіберсеңіз, ол осыны көреді де, кейін есептеп қарап отырады. Егер де кодтың барлығын толық көрем десеңіз, онда сіз мына оң жақтағы жоғарғы output on right, output on inline, output немесе high code дейді, кодты көрсетпейтін тығып қоятын режимді көре аласыз. Кодтардың міне терілген нұсқасы бар. Кодталды алдын ала дайындап қоясыз. Бағдарламасы өте қиын емес, жеңіл. Ал мына көк режимді басу арқылы сіз компиляциясын жасап, оң бағанда нәтижесін көруге болады. Мысалға, бірінші тригонометриялық функциялар және олардың тақырыбын өтетін болсаңыз,
сізге есептеу, мысалды есептеп берді. Альфа, синус, косинус неге тең екенін шығарады тек кәдімгі тілде. Енді осы мысалда бұл жерде радиандық бұрышты синус, косинус, тангенстің мәндерін табамыз. Енді ол мысалды бағдарламаның кодын жазуға пайдаланатын болсақ, біз мысалға шеңбер сызуымыз керек. Шеңберді параметрлік түрде таңдаймыз. Мысалы, мына тексттер бәрі жазылып тұрады, қалай бағдарлама жасау керек екен. Одан кейін мына жерде көкті басатын болсаңыз, батырмасын, ол сізге нәтижесін көрсетіп береді. Мынандай сурет ретінде. Бұл live деп аталатындығы, сіз бұрышты өзгерту арқылы, мына жерде тек қана бір параметр, мысалға мына бұрыш менде қазір 3π бөлінген 4-те тұрса, мен оны 30 градусқа ауыстырып қайтадан компиляцияға жіберетін болсам, суретті басқа градус бойынша қажетті градусқа шығарып береді. Мынандай осындай лайв режимде сіз балаларға мысалдарды келтіріп, көрсетіп, өзгертіп отыра аласыз. Алдын ала жасалған код бойынша. Кодтың мүмкіншілігі бұл бір параметрді өзгерту арқылы басқа есептердің бәрін шығарып көрсетуге болады. Келесі, енді мына тақырып таңдадық. Синус функциясының графигін салуды үйрететін болатын болсақ, оның әртүрлі әдістемесі бар. Соның бір әдістемесі ол бірлік шеңбердегі радиандық бұрыштарға сәйкес синус ойданың графигін салу. Сол әдістемені сіздерге көрсетейін. Ол үшін мына бірінші бірлік шеңбердің анимациясын көреміз. Бірінші бірлік шеңбердегі бұрыштар сағат тіліне қарсы жүреді деген мысалды көрсетеміз. Бір период айналып өтті. Енді жаңағы айтқан бірлік шеңберге сәйкес келетін коды жазылған. Коды өте жеңіл жазуы. Мысалға, егер сіз π/6-ны бір шеңбер айналғанда бір период айналып шығатындығын көрсететін мысал, сәйкес π/6 нүктесіне мына жердегі синусоидадағы нүкте сәйкес келетін. Келесі 60 градусқа сәйкес келетін нүктені мына программада анимация түрінде сізге бұл көрсетіп отырады. Қайтадан запускқа жіберетін болсам, мына анимациядан сіздер көре аласыздар. Сағат тіліне қарсысында периодтың қозғалуына байланысты көріп отырады. Егер период өзгерткіңіз келсе, мына кодты қарайтын болсақ, Т дегеніміз период, N дегеніміз екі периодты N-ді өзгертеміз. Периоды екі кеткен синусоиданы сызу керек. Онда ол бізге периоды екі кеткен синусоиданы сызып береді. Осылай, кейбір балалар жай сіздің сөзіңізбен айтқанда немесе бір рет сызып көрсеткенде ұқпауы мүмкін. Мынау сізге қашықтан оқыту болсын, немесе сабақ үстіндегі мектеп аудиторияда үйреткеніңізде анимацияны қосып мүмкіншілік береді. Мысалға, енді 3-ке өзгертетін болсақ, міне 3 периодты айналып өтеді. Шеңберді 3 рет айналып өтеді. Периодтық функциясының синусоиданың графигін. Дәл солай басқа да тригонометриялық функциялардың графигін сызуға болады. Текстке келетін болсақ, оны сіздер қарап алуыңызға болады. Қарапайым түрде. Енді осыны таныстырып көрсетейін деген. Келесі, бұның сақтау түрлері Live Editor сақтау түрлерін көріп отырыңыздар. Word түрінде, Excel түрінде, LaTeX түрінде, PDF түрінде сақтауға болады. Мұнда менде сақтау түрлері көрсетілген. Мысалға, мынау HTML түрінде сақтап қойғанбыз. Интернетте сала саласыз. Немесе толық кодымен сақтаған түрі бар. Немесе PDF түрінде сақтасаңыз, тапсырмаларды дайындайсыз да оқушыға бересіз. Ал live режимде көрсеткіңіз келсе, мына MXL кеңейтуіндегі файлды салып қоясыз. Мысалға, менің мына өзімнің папкамде MXL форматында сақталып тұр барлығы. HTML түрінде немесе PDF форматында сақталып тұр. Біз осыны көрсетуге анимациялық мүмкіншіліктерін пайдаланып, программалау тілін өзіңіздің дәрісіңізді дайындауларыңызға болады. Негізгі идеяны айттым деп ойлаймын. Көп рахмет. Құрметті әріптестер, қазір баяндама жасаған Әлмир Асқарұлы, Астана Нұр-Сұлтан қаласынан. Келесі баяндамашымыз барлықтарыңызға әйгілі, біздің семейімізде талай жыл қызмет атқарған, Шәкәрім университетінде физика-математика ғылымдарының кандидаты, доцент
Мұстафаев Әбдіқадыр Пірмағамбетұлы жаңартылған білім беру аясында туындаған кейбір проблемаларды көрсетіп айтпақшы, қабыл алыңыздар. Сәлеметсіздер ме? Құрметті конференцияға қатысушылар. Бірінші, мектеп ұжымына Бағдат Тоқтамысұлы бастаған математиктер коллективіне алғысымды білдіргім келеді. Өйткені ұстаздарын ұлықтап, олардың іс тәжірибесімен бөлісіп, бүкіл қазақстандық мектеп математиканың мұғалімдерін жинап, басын қосып, осындай қиын кезде іс-шара өткізіп жатқандарына. Енді менің баяндамның тақырыбы математика сабақ жоспарының құрылымдауы мен жүзеге асырудағы негізгі проблемалары. Енді менің негізгі ұстанымымыз бұл жерде көрсететін, қазір міне 5-6 жылдан бері білім саласында оқу мазмұны жаңартылды. Соның негізінде сабақты жоспарлау, сабақты өткізу, сабақты бағалау, әдіс тәсілдерінің бәрі жаңаша сипат алынды. Солардың негізінде қазір белсенді сабақ, табысты сабақ және сәтті сабақ деген жаңа ұғымдар кіріктіріліп жатыр. Бірақ бұл ұғымдар бір жағынан қарасақ, синоним сөздер ұқсағанымен шын мәнісінде мағына мазмұны әртүрлі. Яғни сабағымыз белсенді болу үшін оның жоспарын жақсылап құрылымдау керек. Енді жоспар құрудағы негізгі ұстанымды сіздер жақсы білесіздер. Оған көп тоқталып жатпайын. Дегенменен сабақ байланысты оқу мақсаттарына байланысты сабақ мақсаттары, сабақ мақсаттарынан бағалау критерийі, әрі қарай тапсырмалардың дескереп түрлері, сосын жүргізу әдіс тәсілдері, бағалау жүйесі, оның бәрі сіздерге жақсы таныс. Сондықтан да мен сіздердің назарларыңызды кішкене мынау проблемалық жағына ғана аударайын. Келесі слайдқа көтерейік. Яғни бұл жерде де негізгі айтпа ғой, міне жаңа ғана бірінші баяндамашымыз айтып кетті. Өзіңді өзің мақтамасаң жат жанынан түгінсіз дейді. Балтабек Исматұлының баяндамасында қазақтың атақты математиктеріне өмір баяндарына шолу жасады. Соның бір ұшқыны ретінде бүгінгі міне конференциямызда Қажы Нұрсұлтанұлының еңбек жолына арналып отыр. Дегенменен оған тоқталуға көп уақыт болмай тұр. Сондықтан о кісі как раз математиканы оқыту әдіс тәсілдеріменен терең айналысқан кісі. Яғни оның үйіндегі кітапханасы Семей кітапханасындағы кітап қорынан жоғары болатын. Енді біз 15-20 жылдай бірге үзеңгілес жұмыс істедік. Сондықтан о кісіні жақсы білемін. Соған байланысты айтайын дегенім қазір міне математиканы оқыту әдістемесі жаңартылған бағдарлама бойынша қазір мұғалімдердің келесі слайдқа көтере салыңыз, проблемаларын айта салайық. Яғни бұл жерде ең маңыздысы қазір сабақтағы формализм дейміз. Яғни сабақ жоспарын құрады, оған қажетті әрекеттердің бәрін жазады, бірақ шын мәнісінде соны жүзеге асырыла ма жоқ па деген сұрақ. Яғни мұғалімдерге көбірекке топырақ шашпаймын, дегенмен басым көпшілігі жазған дүниеменен іс әрекеттің арасында алшақтық өте жиі кездеседі. Соның ең маңыздылары әдіс тәсілдер. Яғни бір сарынды тиімсіз әдіс тәсілдер. Мысалға дейік, ұйымдастыру кезегінде шаттық шеңберін құрамын дейді. Не үшін құрасын десе өздері білмейді. Яғни оқушыларды шығарады, шаттық шеңбер құрғызады. Сосын психологиялық ахуал орнату үшін олар өздеріне жылы лебіздерін білдіреді дейді. Қалай білдіреді дейміз ғой. 30 оқушы тұрып, 30 тілек айтқанда қанша уақыт кетеді? Сосын шаттық шеңберін құрып отырып тұрғанда қанша уақыт кетеді? Соның бәрін әрине есепке алып жатқан жоқ. Яғни мода екен деп ана тәсілді, мына тәсілді қолданғаннан ешқандай пайда жоқ. Әсіресе математика. Яғни математика сабағына ең тиімді әдіс тәсілдерді қолданған дұрыс деп ойлаймыз. Яғни сол қолданып отқан әдіс тәсілдері сабақпенен үйлесімді болған абзал.
Сонымен қатар ең маңызды мәселе бұл жерде сабақ мақсатына байланысты барлық оқушы, басым көпшілігі кейбір деген ұғым бар. Кей кезде мұғалімдер оны А деңгейі, Б деңгейі, С деңгейі деп бөліп жатады. Яғни оқушылар деңгейге бөлінбейді, тапсырмалар деңгейге бөлінеді. Оқушылар қабілет қарымына байланысты ерекше қабілетті, айрықша қабілетті, дарынды оқушы деп бөлінеді. Міне сол оқушыларға тапсырма іріктеу, тапсырмаларды саралау, ол да үлкен проблема. Яғни көбінесе сараланған тапсырма деп жақсы оқитын оқушымызға С деңгейіндегі тапсырма беремін. Егер де С деңгейіндегі тапсырманы оқушыңыз орындай алмаса, онда оның бағасын не сіз төмендетіп қоясыз, не өтірік жоғарылатуыңыз керек. Сондықтан да бұл жерде оқушының қабілет қарымына тапсырманы бейімдеу. Және бір проблема. Бұл жерде сол тапсырмаға дискрептор. Қазір дискрептордың мән мазмұнын көбінесе түсінбейді мұғалімдер. Ол оқушы үшін құрылатын дүние. Яғни сол тапсырманы қалай орындау қажеттілігіне байланысты оның есептеу алгоритмі. Сол алгоритмінің оқушы өзі орындап шығу керек. Әрі қарай оны бағалауы. Яғни бұл жерде де қалыптастырушы бағалаудың әртүрлі сипатта қолданып жатады. Бірақ оқушылардың жас ерекшеліктері көпшілік жағдайда ескерілмейді. Мысалға 11 сыныптың оқушысына смайлик бергенің немесе көрсеткені онша қатты жараса бермейді. Немесе ой кереметсің деп қайта айта берсең де, ол сөздің мән мағынасы түсіп кетеді. Сондықтан орынды бағалау үдерісін қолданған дұрыс. Әсіресе оқушылардың жас ерекшеліктерін ескерген. Сонымен қатар, бұл жерде және бір айта кететін нәрсе, оқушылардың жаңа айтудың толыққанды қамтылмауы. Яғни мұғалімдер тек қана жақсы оқитын оқушыларменен немесе жаңағы көңілінен шыққан оқушыларға ғана көңіл бөлуі. Міне осы жағдайларда топтық жұмыс, жұптық жұмыс, жеке жұмысты қай бағытта үйлестіру керек, оның топ құрамы қандай болу керек деген мәселелерде сұрақ туындатады. Келесі слайдқа да көтере салыңыз, арасында айтып отырайық. Міне осы жерде де байқап отырсыздар, сабақтардың арасындағы оның қолданбалы бағытына назар аудару, яғни оқушылардың қызығуын арттыру. Жаңа ғана айтып отырмыз, ұйымдастыру мәселелерінде қарапайым ғана құндылық деген бар. Сол құндылықтарға шынымен де жаңа алдында менің әріптесім айтқандай керемет математиктердің аттарын үйлестіріп кіргізсек, солардың жұмыстарының бағыттарын үйлестіріп кіргізсек, мысалға нұр үстіне нұр болар еді. Және өмірмен байланыстыру, бұл математиктер үшін үлкен проблема. Бірақ тиімсіз зерттеулері, PISA халықаралық зерттеулері бар. Қазақстанның көрсеткіштері бұл бағытта өте төмен. Себеп бұл жерде құрғақ математиканы ғана өтедіміз. Яғни математика тек қосу алу формула түрінде. Оның өмірінсі, яғни басқа пәндермен байланыстырылуы көп терең қамтыла бермейді. Ол жағына да назар аудару керек. Енді мына қашықтан оқытудың бір жақсы ұстанымдардың біреу жаңа ғана менің алдымдағы Әлмир әріптесіміз көрсетіп кетті, әсіресе жастар үшін. Анимациялық құрылымдар, электрондық құрылғыдағы жаңа технологиялық ұстанымдарды жақсы ұстастырып көрсетуге болады. Және оқушылардың өздеріне де жаңартылған бағытта оқулықтағы ақпаратты, ғаламтордағы ақпаратты салыстыра келіп терең оқып түсінуіне мүмкіндік беріледі. Енді бір назар аударатын нәрсеміз, біздің ең үлкен сыншымыз уақыт. Көбінесе мұғалімдер уақытпен санаса алмай жатамыз. Яғни 30-40 минуттың көлемінде жоспарлап аламыз да соны орындай алмаймыз. Немесе оқушыларымыз баяу шабан қимылдау арқылы уақыт созылып кетеді. Міне мына конференцияңда
техникалық ақауларға байланысты немесе мен жаңағы кішкентай іс-қимылым баяулау оқушы болып көшке ілесе алмай қалмау себебінен мынау кішкене тоқтау жасап жатыр. Сондықтан осындай ситуацияда қазір міне ұйымдастырушылар шыға білді, яғни шапшаң орындарын ауыстырып, уақытты үнемдей білді деймін. Тағы да айтатын мәселелер көп, бірақ дегенменен бұл кездесуіміздің алды ағарты емес шығар. Сондықтан да сау саламатта болыңыздар. Рахмет барлықтарыңызға. Сізге көп рахмет, Абдықадыр Пірмағанбетович. Қазір міне өте кейінгі кездердегі үлкен мәселелерді көтердік. Қазір Абдықадыр Пірмағанбетұлы. Құрметті әріптестер, келесі баяндаманы жасайтын Баян-Өлгей университетінің аға оқытушысы Оқайқызы Жайна есімді әріптесіміз Моңғолия мемлекетінен. Микрофон сізде. Сәлеметсіздер. Барлықтарыңызға бүгінгі күннің сәлемін жолдаймын. Зерттеу жұмыстарыңыздан табыс күтемін. Менің осынау баяндама қоюыма ұсынысымды қабыл алғандарыңызға көп рахмет. Менің негізгі зерттеу жұмысымның тақырыбы математика сабағындағы дидактикалық ойын және оның маңыздылығы тақырыбында сіздерге зерттеу жұмысым туралы айтайын. Зерттеу жұмысымның мақсаты дидактикалық ойынның маңыздылығын зерттеп, оны математика сабағына керектену және дидактикалық ойындар жинағын шығару. Жалпы ойын дегеніміз қазіргі заман кезінде ойын мәселесінде зерттеулерде ойынның баланың дамысына маңызы зор екендігі айқындалған. Зерттеушілер ойын арқылы оқу міндеттерін тиімді шешуге болатынын дәлелдеп отыр. Атап айтсақ, неміс педагогы Фридрих Превал, Франция педагогы Жан-Жак Руссо, орыс педагогтары Учнический, Сунумский, Крупскайлар өз пікірін білдірген. Жан-Жак Руссо баланы жақсы тану және түсіну үшін оны ойын кезінде бақылау керек деп өз ойын білдірген. Учнический болғанда сабаққа ойын элементтерін енгізу оқушылардың білім алу үрдісін жеңілдетеді. Ойын баланы жан-жақты тәрбиелейді деп өз пікірін баяндаған. Дидактикалық ойын дегеніміз оқыту мақсатын жүзеге асыруға арналған ойындар деп ойлаймын. Дидактикалық ойын деген сөз бала ойнап жүріп білім игеретін процесс. Дидактикалық ойынның мақсаты баланың пәнге деген қызығушылығын арттыру, логикалық ойын дамыту, таным әрекетін қалыптастыру, өткенді тиянақтау, пысықтау, алған білімін тексеру, белсенділігін арттыру болып табылады. Дидактикалық ойынның міндеттері танымдық тәрбиелік міндеттері болады. Танымдық міндеті дегеніміз баланың тану, іздену әрекетін дамыту, тәрбиелік міндеті баланы адамгершілікке, іскерлікке тәрбиелейді. Зерттеуші ғалымдарымыз дидактикалық ойындарды көптеген түрлерге бөлінген. Мен сіздерге соның бірнеше түрін айта кететін болсам, ойын мақсатын, дидактикалық ойынды сабақ мақсатына қарай тапқырлық ойындар, ізденімдік ойындар, рөлдік ойындар, іскерлік ойындар деп бөлген. Және де оқу процесіне байланысты түрткі ретіндегі дидактикалық ойындар, материалды игеруге байланысты дидактикалық ойындар, материалды пысықтау кезінде пайдаланатын дидактикалық ойындар, есептік дидактикалық ойындар деп көптеген түрлерге бөліп келген. Дидактикалық ойынды жалпы құрылым 4 элементтен құрылады. Мұнда ойынның мәні идеясы. Ойынның мәні идеясы дегеніміз ойынның аты және мақсатымен анықталады. Оқу процесіндегі шешілуге тиісті дидактикалық міндетті атқарады. Ойын ережесі дегеніміз баланы тәртіптілікке, жауапкершілікке талап етеді және де топпен жұмыстай білуге үйретеді. Ойын әрекеті дегеніміз ойын ережелеріне бағынады және баланы шапшаңдыққа, ептілікке үйретеді. Дидактикалық ойынның мақсаты ойындағы қойылған білімдік проблемаларды шешу үшін білімдер мен шеберліктерді меңгеруді талап етеді. Дидактикалық ойындарды құру үшін төмендегі негіздерге сүйенген жөн. Мұнда дидактикалық ойындарды, ойын түрлерін оқумен байланыстыру керек және тәрбие мәселелерін шешу керек. Және нақты, қысқа, тартымды, қызықты болу керек. Берілген тапсырмаларды баланың ақыл ойын жетілдіретіндей болу керек. Және де қиын оқу материалдарын меңгеруге керектену керек. Онымен қатар үлкен оқу материалдарын еске сақтау мүмкіндігін беретіндей жасауымыз керек. Дидактикалық ойындарды зерттеу барысында
мен дидактикалық ойынды математиканың мазмұнына сәйкес 4 топқа бөліп отырмын. Мұнда сан санау тарауына байланысты дидактикалық ойындар, өлшемге байланысты дидактикалық ойындар, геометриялық ұғымға байланысты дидактикалық ойындар, беріліммен жұмыс жасауға байланысты дидактикалық ойындар деп 4 топқа бөліп, ойындар жинағын жинақтап жіктеп жүрмін. Мен сіздерге осы ойындарымнан 1-2 ойынды жай мысал ретінде айта кетейін. Сиқырлы 99 дидактикалық ойыны. Мұнда болғанда 3 таңбалы санды 1 таңбалы санға бөлуді игеруге болады. Мұнда балалар әр бала 3 текшеден дайындау керек. 3 текшені үйіріп, сол 3 таңбалы санды құрады. Ол құрған 3 таңбалы санды кері жазып, сол 2 санның айырмасын табады. Және 2 санның бірліктерінің айырмасын табады. Сол тапқан 3 орын санның айырмасын бірліктерінің айырмасына бөлгенде ол санымыз 99 шығады. Мұны балалар бірнеше бала ойнауға болады, сынып бойынша да ойнауға болады. Мұнда біздің ойын әрекетіміз мұғалімнің сұрағына тез және қатесіз жауап беру керек, дәптерге жазып есептеу керек, достардың жауаптарымен салыстыру керек. Және де 2 таңбалы санды 2 таңбалы санмен көбейту дидактикалық ойынын құрастырып отырмын. Мұнда 2 таңбалы санды 2 таңбалы санмен көбейту білімінің айту мақсаты. Мен жаңа ойынның түпкі идеясы дегенде айттым, 2 таңбалы санды 2 таңбалы санмен көбейту аты және мақсаты менен біздің ойынымыздың оқыту мақсатымыз айқындалып отыр. Бұнда 2 бала ортасына 2 текшеден дайындау керек. Бұны жұп-жұбымен ойнайды. Бірінші ойыншы 2 текшеден 2 текшені игергенде 2 орын санды құрайды. Мұнда үлкенін бірлікке, кішісін ондыққа жазуға да болады. Бірінші ойыншының 2 таңбалы санын бірінші көбейткіш, екінші ойыншының 2 таңбалы санын екінші көбейткіш деп көреміз. Мұны көптеген есептер құрастыруға болады. Бұл есептерді құрастырып 2 бала жарысып шығарып, ең соңында 2 бала бірінің есебін бірі тексеріп, өз ұпайларын қою арқылы кімнің жеңімпаз екенін анықтауға болады. Осы сияқты көптеген ойындарды құрастырдым. Және де бұны мен студенттерге дидактика сабағы кіргенде өздеріне осы ойын құру амалдарының әдістемелерін үйретіп, осы арқылы ойынды өздері практика жүзінде керектену, математика сабағына керектенуге мағлұмат беріп отырмын. Математика сабағының және де бастауыш және математика мұғалімдарына математикалық дидактикалық ойынды қолданасыз ба деген сауалнама жүргіздім. Оған талдау жасадым. Бұл сауалнама бойынша сіз математикалық дидактикалық ойынды керектенесіз ба? Қандай дидактикалық ойынды керектенесіздер сауалнамада? Және сіз дидактикалық ойынды керектенгенде қандай қиыншылықтар, кедергілер кездеседі деген сауалнамалар жүргіздім. Сауалнама нәтижесіне келсек, мұғалімдардың 50% дидактикалық ойынды керектенетіндігін белгілеген. Бұл әрине жақсы нәтиже. Бірақ та көбінде дайын дидактикалық ойынды керектенетінін белгілеген. Және де дидактикалық ойын қолдануға қандай кедергілер бар деген сауалнамама мұғалімдар ойынның құрал жабдықтары жетіспейді, уақыт көп кетеді, және әр балаға жетерлік құрал жабдықтарды дайындау қаржы мәселесі қиын деген жауаптар берген. Бұл сауалнама нәтижесіне негіздей отырып төмендегі мәселелерді шешуге болады деп көріп отырмын. Мұнда әр мұғалім сабақ мазмұнына сәйкес дидактикалық ойынды құру біліктілігін игеру. Және бейнелі өнер сабағында, әсіресе бастауыш мұғалімдар бейнелі өнер сабағында әр балаға дидактикалық ойынға керектенетін құрал жабдықтарды алдын ала дайындату, кейбір құрал жабдықтарды мектептен қаржылай көмектесу, және неғұрлым қарапайым материалдар менен жасауға болатынын тұжырымдап отырмын. Осы дидактикалық ойын жайында зерттеу барысында түйген ойымды айта кететін болсам, бұл жалпы математика емес, жеке бүкіл сабаққа балалардың қызығушылығын арттырады. Әсіресе бастауыш сыныптарына математика, қазақ тіл, қоғамтану сабақтарының барлығына да керектенуге болатындығы көрініп отыр. Дидактикалық оқудың маңызы оқушылар өз бетінше істеуге дағдыланады, ойлау қабілеті жетіледі, және де мұғалімнің әдістемелік шеберлігі шыңдалады, сабақтың сапасы артады, балалардың ізденімді тапқырлық қасиеттері байқалады, және де топпен жұмыстауға үйренеді. Қорыта келгенде менің ең соңғы айта кететін сөзім, дидактикалық ойынды әрі дәріс, әрі құрал, әрі технология ретінде
қолданса, біздің математика сабағының сапасын арттыруға орасан үлесі бар дегенді айта кеткім келеді. Зейін қойып тыңдағандарыңызға рахмет. Көп рахмет сізге, Жайна Боқайқызы. Құрметті әріптестер, барлықтарыңызға ең біріншіден алғысымызды айтамыз. Көп рахмет. Көздеріңіз көріп тұрғандай, қазір бізде Нұрсұлтанов, Қажи Нұрсұлтановның қызы Гүлзифа Қажиевна да отыр екен. Экранды қосып қойыпты. Міне, дұрыстап қарасаңыздар, Қажи Нұрсұлтановның фотосы тұр, Қапиза Молдабековнамен бірге түскен. Сондықтан міне осындай ұрпақтарының бізде осылай көріп отырғанына бізде ризамыз. Қажи Нұрсұлтановтың Қапиза Молдабековна топырақтар торқы болсын дейміз. Bir аунап қалған шығар дейміз аруақтары. Барлықтарыңызға сәттілік, секция модераторларына.